Мемлекеттік қызметшілер республикалық спартакиадада топ жарды. Олар Петропавл қаласында өткен спорттық додада да 5-ші орынға тұрақтады. Сайысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 700-ге жуық мемлекеттік қызметші қатысты. Тақырыпты тілші сабақтайды. Футбол, волейбол, үстел теннисі, жүзу, бильярд, тоғызқұмалақ және қазақ күресі. Дүбірлі додада еліміздің 16 өңірінен келген 700-ге жуық мемлекеттік қызметшілер дәл осы спорт түрлерінен сынға түсті. 3 күнге созылған спартакиаданың нәтижесінде облыс құрамасы жалпы есептік көрсеткіш бойынша 16 өңірдің ішінен 5-ші орынға табан тіреді. Бұл облыс тарихында бұрын-соңды болмаған нәтиже. Атырау облысынан 37 мемлекеттік қызметкер қатысып, солардың ішінде жүзуден Қазақ күресінен және тоғызқұмалақтан өте олжалық айтып, командалық есепте Атырау облысы 5-ші орынға табан тіреді. Осы спартакиада негізінен 4 жылда бір рет болады. Тек мемлекеттік қызметкерлер ғана қатысты. Спартакиада өте жоғары деңгейде өтті. Соның ішінде мына Қазақ күресінен Бекбол Аманжан мемлекеттік қызметкер Атырау облысынан алтын алқа тақты және жүзуден Наргиз қызымыз алтыннан алқа тақты. Жекелей спорт түрлері бойынша жүзу құрамасы 1-ші, қазақ күресі 2-ші және тоғызқұмалақ құрамасы 3-ші орындарға ие болды. Қазақ күресінен додаға түскен облыс әкімі аппаратының бас инспекторы Бекбол Әбуов қарсылас шақ келтірмей 1-ші орынды қанжығалады. Ал артынан ерген інілері чемпион ағаларына қарап бой түзеп, алдағы уақытта облыс суын көкке желбіретеміз дейді. Жалпы 4 кездесу өткіздім. 1-ші кездесуімде Солтүстік Қазақстан облысының палуанымен кездестім. Оны таза жеңіске, таза ұпайға қойдым. Екінші белдесуімде тоже Ақтөбенің тәжірибелі палуанымен кездестім. Оны да таза жеңіске қойдым. Үшінші белдесуімде қарағандылық палуан дзюдоист. Соны қойып таза балға жеңдім. Ақтайқашым белдесуде Алматы облысының палуаны, тәжірибелі палуан тоже, мықты палуан. Мен үшін қиын белдесу болды. Оны да екі жартыға қойып таза жеңіске облыстың намысын қорғап жеңімпаз атанды. 74 кг салмақ дәрежесінде. Жалпы облыс құрамасы 2 алтын, 1 күміс және 3 қола жүлде жеңіп алды. Мемлекеттік қызметшілер жарысы бұрын 4 жылда бір рет өтетін болса, енді 2 жылда бір рет ұйымдастырылады. Нұрсұлтан Нұрсейіт.